Арма көрермен қайыртан қазақ елі Алтай арнасында Алтай таңы ақпаратты сазды бағдарламасы бүгін жаңа апта. Сәтімен келсін дегіміз келеді. Таңмен таласа оянған әрбір жанға бүгінгі жаңа күндеріңіз жақсылыққа толы болсын. Эфирдің дүзгіні мен Досжан Мұхаметқали және де менің әріптесім Валентина Свириденкода. Спасибо, Досжан. Доброе утро, дорогие телезрители. Сегодня 26 марта на часах 8 утра, и мы спешим сказать вам доброе утро. Хабарымызды кешіксек те бастадық. Енді бүгінгі күнде біз енді талантты оқушылар туралы сөйлесетін боламыз. 2 сағатымызды осыған арнаймыз. Егер де таныстарыңыз болса, білімді, талантты, мықты спортшы оқушыларыңыз болса, бізге хабарласа аласыздар. Сондай-ақ енді қонақтарымыз да өте көп. Енді дегенмен де біз хабарымызды негізінен енді күнделікті әдеттегі таңғы жаттығудан бастаймыз. Негізінен таңғы жаттығудың пайдасы біз ойлағаннан да өте зор екен. Бір күніміздің өнімді, жақсы, сондай-ақ өзімізді сергек сезіну үшін дәл осы таңғы жаттығудың пайдасы өте зор екен. Енді мамандар айтады, жалпы таңғы уақытты ең бірінші кезекте осы жаңағы таңғы ас емес, тағы басқа ас емес, осы таңғы жаттығудан бастау керек дейді. Иә, негізі дұрыс айтасың. Мысалы ғалымдардың айтуынша күнде мысалы скандинавская ходьбамен айналысатын адамдар, скандинавиялық жүріс түрі, иә, жүріс, иә, сонымен айналысатын адамдардың көбінесе проблеманы тез шешеді деп болжамдап отыр. Қандай проблема? Мысалы адамның өзінің проблемалары көп қой, яғни проблемаларымен тез күреседі. Иә, жақсы. Иә, бұл енді бұл спорт түрінің адамға ең бірінші кезекте пайдасы ол жүрекке екен, яғни жүректің бұлшық етін, жүректің жүйесін, жүректің жұмысын жақсартатын осындай спорт түрлері бар екен. Иә, көктем келіп жаңағы қар еріді, қазіргі уақытта далаға шығып серуендеп таңғы жаттығуға кірісуге болады. Қысқы уақытта біз енді айтатынбыз, осы таңғы жаттығуға үйдің ішінде бөлмеде жеңіл жаттығуларды істеуге болады дейміз. Енді қазірмен жаңағы көктем келді, наурыз айының ортасынан да асып кеттік. Сондықтан осылай жаңаға жағалауға шығып, көшеге шығып, серуендеп таңғы жаттығу жасауға болады екен. Иә, құрметті көрермен, дәл қазір енді бүгінгі хабарымызды біз таңғы жаттығу айдарынан бастаймыз. Бізбен бірге болыңыздар. Доброе утро, уважаемые телезрители! Приглашаем вас на разминку с телеканалом Алтай. Начинаем нашу разминку с дыхания. На вдохе поднимаемся вверх, тянемся. На выдохе опускаемся обратно. Вдох. И выдох. Поднимаемся на носочки, вытягиваем позвоночник. Выдох. И последний. Вдох. И выдох. Теперь вращение плечами назад. Стараемся делать объемные движения. И вперед. Раз, два, три, четыре, пять. И сразу переходим к вращению прямыми руками вперед. Разминаем плечевые суставы. И назад. Раз, два, три, четыре, пять. А теперь раскроем грудную клетку. На вдохе уводим ручки назад. На выдохе сводим. Тянем грудную клетку. Ручки меняем местами. Вдох и выдох. Вдох, выдох. Шесть. 7, 8, 9 и 10. Отлично. Теперь ставим ножки пошире, ручки в стороны и тянемся ручкой к противоположному носку. Выдох, вдох, выдох, выдох, вдох. И еще раз. Два. Отлично. Теперь ставим ножки на ширине плеч и делаем вращение тазом вправо. Два, три, четыре, пять. И влево. Раз, два, три, четыре, пять. Отлично. Теперь разминаем тазобедренный сустав, поднимаем ножку, делаем вращение наружу. Можете ставить ножку на носочек. 4, 5. И вторую. Раз, два, три, четыре,
5. Отлично. Теперь потянем ягодичную мышцу и заднюю поверхность бедра. Угу. И вторую ножку. Теперь ставим носочек под плечо и разминаем носочки. Делаем движение наружу, подключаем колено и внутрь. Раз, два, три, четыре, пять. И вторую ножку. Раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, три, четыре, пять. И закончим нашу разминку дыханием. Вдох, выдох. Вдох, выдох. И еще раз. На этом наша разминка закончена. Хорошего дня! Я құрметті көрермен, хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Жаңа ғана біз атап өткенде бүгінгі хабарымызда негізінен осы талантты өңірдің атын шығарып жүрген оқушылар туралы сөйлесеміз. Бүгін бізде қонақта Аяла Тоқтарқызы, Диана Гребнева, сондай-ақ Наргиза келіп отыр. Я спорттың әр түрінен жаңа чемпиондар жүлдегерлер деп айтсақ болады. Қайырлы таң, көңіл күйлерің қалай? Жақсы. Енді жалпы әр қайсың жалпы қандай спорт түрімен айналысасыңдар? Дзюдо. Неше жыл болды? 4 жыл болды. Қандай жетістіктерің бар? Жетістіктерім 2 чемпионат республика Қазақстан ұтқам, содан кейін КМС бар. Яғни 2 дүркін республиканың чемпионы деп атасақ болатын шығар. Енді Наргиза Меркенеева, сізде қандай спорт түрі? Я занимаюсь амрестлингом. Қол күрес спорт түрі? Иә, қол күрес. Неше жыл болды? 4 жыл. 4 жыл болды. Қандай жетістіктерің бар? Менде бар КМС, призер мира, чемпион Кубка Азии, призер Азии, и призер района, и чемпион области, и района тоже. А шетелге шығып бақ сынастың ба? Я Азия чемпионым деп отыршың, әлемнің жүлдегерісің. Енді Дианадан сұрайық, Валентина, сен сұрай ғой. Диана, расскажи про себя, пожалуйста, каким спортом ты занимаешься? Я занимаюсь легкой атлетикой. Какие у тебя есть достижения? Неоднократно была на чемпионатах Казахстана, получила второй разряд взрослый. Для тебя это сложный вид спорта или ты уже привыкла? В моментах сложно, бывают такие моменты. Спасибо большое. Айза, енді жалпы неліктен дзюдоны таңдадың бұл енді? Ұлдарға таныс, жақын спорт дейді ғой? Өзіме ұнады, бір жылдай күттім дзюдоға, сонда өскенімді күттім, ұнады өзіме. Бір жылдай күттім дегенде? Мен кішкентай сестренкім болған Балжан деген. Ол кішкентай болды, оған қарайтын адам болмағаннан кейін мен бір жыл күттім. Балжан бір жыл ата ұнаймын бардым. Мен ойлап тұрмын ғой жаңағы спорт мектебіне бір жыл қабылдамай ғой деп. Иә, Аяла травма алып қалған болатын жақында, иә, жамбас. Отбор кезінде, иә. Иә, қазір емделіп жатыр екен, кейін осы салаға ораламын деп айтқан болатынсың, иә. Өзің Зайсан ауданынан келдің, мен жақсы хабар деп біліп отырмын. Зайсан ауданында осы дзюдо мектебі үйірмесі бар. Иә. Сол туралы айта кетсең, жаттықтырушылар туралы. Жаттықтырушыларым Руан ағай, Олжас ағай и бастық Тархан ағай. Қазір уақытта бұл үйірмеде қанша дзюдошы бар сол туралы? 50-ден астам или 60-тан астам. Енді алға қойып отырған жоспарың қандай өзіңнің? Бұйырса жазылып, қайтадан спортты бастайын ба деп отырмын. Одан кейін 9-дан кейін Семейге. Спорт бойынша ма? Интернетке барасың. Қандай жарысты алып қалдың? Атборда, Қазақстанға атборында. Қазақстан чемпионатына іріктеу кезеңінде сондай жарақат алып қалдың. Наргиза, өзіңде қандай жаңалық, алға қойған жоспарың туралы осы спорт бойынша? Жеңіл атлетикадан, жоқ, армрестлинг, яғни қол күресі, бұл да жаңағы кешірім өтем, негізінен жігіттерге жақын спорт тұр ғой, күш сынасу деген. Дальнейшие планы продвигать спорт, брать призовые места, стать чемпионом, то есть идти дальше по спорту. И если это даже мужской
спорт, то нету ни ограничения, то есть нужно заниматься спортом. Я өзің Алтай ауданынан келдің. Алтай ауданында өзің сияқты жаңағы қарақыз қыздар көп болса, қол күресімен айналысатын. Қыздар қауымы жалпы қол күресімен көп айналысам Алтайда. Да, много занимаюсь. А, Диана, расскажи теперь про себя. Почему ты выбрала именно этот спорт? На самом деле не знаю, просто понравилось. А какие у тебя планы вот в будущем? Какие-то вот занять, цели тебе поставить? Занять призовое место на чемпионате Казахстана. А вот, как ты себя подготавливаешь? Кто рядом с тобой? Кто тебя поддерживает? Рядом со мной мой тренер и папа. Поддерживает всегда, тебя, да, помогают, да? Поддерживают. Я енді өздерің жетістіктерің барлығында біліп жатырмыз, алдағы жоспарларыңды да айтып жатсыңдар. Енді бізге берілген уақыт дегенмен де шектеулі, бүгінгі жаңағы сұхбатымызды өздеріңнің бір тілектерімен таңға, жақындарыңа, туыстарыңа деген таңғы тілекпен аяқтасақ. Өзіңізден бастайықшы бірінші кезек. Күндеріңіз сәтті өтсін, денсаулықтарыңыз сау болсын, ешқашан ауырмаңыздар, сырқамаңыздар. Иә, әумин деп қояйық біз де. Иә, Диана. Может быть, у тебя есть какие-то пожелания нашим телезрителям? Я лады кинулся. Не стесняйся. Чтоб настроение всегда было хорошее. Ну, успехов там в спорте. Я Наргиза. Спасибо большое. Желаю всем здоровья, занимайтесь спортом, благополучия, успехов в работе, в учебе, чтобы у вас все было хорошо и чтобы никогда не болели. Я, енді сендерге де бар жақсылықты тілейміз. Енді спортшы үшін бірінші кезекте ол әрине денсаулық, денсаулықтары мықты болсын, жарақаттан тезірек. Я, Аллах саған да тезірек жазыл деп тілегіміз келеді, қайтадан осылай спортқа қайтадан келесің деген сенімдеміз. Я, көптеген жетістіктерге жетіп, яғни біз білетін, біз мақтанатын Қазақстанды әлемдік деңгейдегі жаңағы танытып жүрген спортшылардың қатарынан көрінсін деген ниетіміз бар. Я, құрметті көрермен, енді бүгінгі сұхбатымыз осымен тәмам деп айтқымыз келеді. Келесі кезекте тағы да бір айдарымызға кезек береміз. Жұлдыз Жорамал дегеннен кейін хабарымызды әрмен қарай жалғастыратын боламыз. Тоқты. Тоқтылар үшін бүгін алаңсыз, уайымсыз және жағымды жақсылыққа толы күн болады. Овны. Сложится приятный и хороший день, который пройдет без тревог и волнений. Торпақ. Торпақтар шешімі қиын мәселелерге тап болады, бірақ өте жақсы идеялар нәтижесінде оларды оңай әрі тез жүзеге асырады. Тельцы. Сегодня столкнетесь с трудностями в поисках решений, но идеи, которые появятся, будут просто отличными. Егіздер. Көптеген егіздер қате түсініктермен иллюзиялардан арылады, заттарға жаңаша көзқараспен қарайды және қалай дұрыс әрекет етудігін көрсетеді. Близнецы. Многие близнецы расстанутся с заблуждениями и иллюзиями, по-новому взглянут на вещи и поймут, как правильно действовать. Шаян. Ықпалды адамдармен кездесулер жақсы өтеді, барлық жағдайда да сіз ең ерекше әсер қалдыра аласыз. Раки. Хорошо проходят встречи с влиятельными людьми, во всех случаях вам удается произвести самое наилучшее впечатление. Арыстан. Таңертеңнен бастап маңызды мәселелерді шешуге, қалғанын кейінге қалдыруға көңіл бөлетіндер үшін бүгінгі күн сәтті болады. Львы. Особенно удачным день будет для тех, кто с самого утра сосредоточится на решении важных вопросов, отложив остальное. Бикеш. Бикештер бүгін жақын адамдарға көмектесуге және басқалар үшін пайдалы іс жасауға мүмкіндік алады. Девы. Для дев сегодня будет возможность помочь близким сделать что-то полезное для окружающих. Таразы. Таразылар таңертең көбірек мұқият болу керек, әсіресе егер сіз осы уақытқа маңызды сапарлар мен кездесулер жоспарлаған болсаңыз. Весы. Весам стоит быть внимательнее с утра, особенно если вы запланировали на это время какие-то важные поездки или встречи. Саршаян. Саршаян үшін қиын да қызықты күн болады, бұл сізге ұнайтын ерекше сәтпен тосын сый сыйлауы әбде мүмкін. Скорпионы. Непростой, но плодотворный день будет для скорпионов. Он принесет неожиданности и сюрпризы, которые наверняка придутся вам по душе. Мерген. Не болып жатқаны ұнатпасаңызда сабырлы болуыңыз керек. Стрельцы. Важно сохранять спокойствие, даже если происходящее вам не нравится. Тауешкі. Бұл күн тауешкілер үшін тосын сыйға толы болады. Сіз ұмытып кеткен қарзыңызды қайтару сияқты жағымды хабарлар болуы әбден мүмкін.
Козероги. День будет полон неожиданностей для козерогов, вероятно, приятные финансовые сюрпризы. Суғыйғыш, бұл күн достық пен романтикалық қарым-қатынастардың басталуы үшін қолайлы да үйлесімді болмақ. Водолей. День подходит для начала дружеских и романтических отношений. Они будут складываться гармонично. Балықтар, күтпеген кездейсоқтық әсерінен сіз бұрын жоғары бағалаған қарым-қатынасты қайтадан қалпына келтіруге болады. Рыбы. Удачное совпадение, неожиданное стечение обстоятельств поможет восстановить отношения, которыми вы когда-то сильно дорожили. Я құрметті көрермен, хабарымыздармен қарай жалғастырамыз. Алтай арнасында Алтайдың ақпаратты сазды бағдарламасы студиомызға келіп жайғасқан. Тағы да бір мейманымыз бар. Таныстыра кетейік, Зерде республикалық жобалар мен шығармашылық жұмыстар байқауының жеңімпазы жүлдегері Инабат Ерғалиева. Қош келдің, Инабат, көңіл күйің қалай? Жақсы. Ойым бар сияқты сасқалақтап отырсың. Я ондай болмайды. Емін еркін отыра берсең болады, өйткені бұл енді ешқандай да бір саяси бағдарлама емес, таңғы ақпараттық сазды бағдарлама болғандықтан, енді өзіңнің ойыңды, жалпы өзіңді таныстыратын боласың. Қай мектептен келдің, қай ауданнан келдің? Бірінші осыдан бастасақ. Ұлан ауданы, Герасимовка орта мектебі. Нешінші сынып? Жетінші сынып. Жетінші сыныпта оқисың. Қазіргі уақытта осы білімдегі осындай бір бағытты таңдадыңыз. Иә. Неліктен жаңағы енді өзіңді қандай бағытта жаңағы таныстыра аласың бізге? Өзіңді өзің айналысып жүрген бір салам туралы айтып. Бұл енді робототехника ма, әлде қайсысы? Бұл көркем еңбек. Көркем еңбек, иә. Мұнда салам туындағанда бұл қазақи дәстүрлерді дәріптеу ретінде таңдалған болатын. Осы бесік туралы айтып, басқаларға осыны дәріптеу көрсету. Неліктен осы дәстүрлерді дәріптеймін деп шештің? Өйткені қазіргі таңда көбісі осы көптеген дәстүрлерді ұмытып жатыр. Көбісі осыған қарсы болып жатыр, сондықтан да біз осыны ары қарай жалғастыру ретінде көрсеткіміз келді. Мысалы, қандай дәстүрлерді атап шыққым келеді? Мысалы, Тошан өткен бағдарламада дәстүр туралы білмей қойған. Мысалы, біз бесік туралы дайындағандықтан, біз бесікке салу, тұсау кесер, соған байланысты көрсеттік. Иә, осы жаңағы Зерде республикалық жобасы туралы сөйлесетін болсақ, енді бұл жобаға қандай жаңағы дүние ұсындым? Жеңімпаз болдыңыз, иә? Сол туралы айта кетсең. Заманауи бесік ұсындық, өзі тербелетін осы қазақи дәстүрдегі бесік. Біз оны бесіктің қалай жасадың, моделін жасадық. Мен бесікті жасағанда мен оның ұсыныстарын жасадым. Мысалы, оюларын, оның қалай жұмыс істейтінін менің қасымдағы әріптесім серіктесім. Бұл енді командалық жеңіс деп айтуға болатын шығар. Бұл енді облыстық деңгейден өттің бірінші кезекте. Ең алдымен аудандық, содан кейін облыс, одан кейін республика. Жеңімпаз атандың бар? Иә. Барлық кезеңдерде бірінші орынды алып шықтық. Мысалы, сенің жеңісіңді ата-аналар, мұғалімдер қалай қолдады, қалай қарсы алды сені? Барлығы қуанды. Осы республикадан, Астанадан келген кезде бізді бүкіл мектеп болып, пойыздан күтіп алған болатын. Қолдау көрсетті, күнде хабарласып, өздерінің қолдауларын көрсетті. Сендер жеңесіңдер деген сияқты. Енді менің сұрағым келіп отырған осы Герасимовкадағы, ауылдағы мектепте тіпті осындай жағдай жасалған ба? Иә, барлық жағдай жасалған. Арнайы кабинеттер бар, мұғалімдер көмектеседі, директор да бізбен бірге жүрді, бүкіл зауыштер, біздің сынып жетекшіміз де, қасымдағы сыныптастарымыз да барлығы көмектесті. Енді бұл командалық жеңіс деп жатсың, бүгін енді өзің ғана келдің дегенмен де осы командаң туралы айта кететін болсаң. Командында біз екі адамбыз, менің қасымдағы Нұрбол деген бала. Ол да негізі бүгін келу керек болатын, бірақ та жарысқа кеткендіктен келе алмай қалды. Қандай жарысқа кетті? Бокстан, Алматыға. Оның жаңағы өнер көп деп айталамыз, спортта да мықты, жаңағы осындай ерекше дүние жасау жағынан, білімде де. Мысалы, салт дәстүр деп айтып отырсың ғой, саған өзіне жақын, ұнайтын қандай дәстүр бар мысалы? Дәстүр? Осы балаға байланысты, бесікке байланысты шығар. Айтып өткен бесікке салу, тұсау кесер. Соның барлығын айтып, тойларда да көп нәрсе көріп жатамыз. Алға бір қойып отырған жоба бар ма осы ұлттық салт дәстүрге қатысты? Тағы бір жастарға қатысама ау деген. Әлі ондай ой жоқ, осы бесікті дамыту ой бар. Тағы да келешекте, келесі жылдары да осыны тағы да дамытып көрсеткіміз келеді.
енді менің тағы бір сұрағым келіп отырғаны, осы бесікті алдағы уақытта жай ғана бір конкурстарға арналған емес, кәдімгі үйде қолданылатын заманауи бесік қылып жасау, қолданысқа енгізу ойда бар. Оны осы біз ұсынғанда ол жай ғана моделі болып көрінді. Сондықтан біз оны әрі қарай тағы да жетілдіріп, тағы да көп нәрсе жасап шығарып, оған тағы да көп нәрсе қосу керек. Соған қарағанда сен балаларды жақсы көресің деген сөз ғой, иә? Иә. Енді бұл жағын емес, енді басқа қырынан да сөйлескіміз келіп отыр. Өзіңнің бір хоббиің, жалпы өнерге жақындығың немесе спортқа қатысың бар ма? Сондай қатты жоқ. Жай ғана мектептегі көптеген олимпиадаларға қатыса аламын. Пәндер бойынша білім жағынан. Қандай пәнді жақсы көресің? Орыс тілі, химия. Химия мамандығын? Химия саба пәнін, яғни. Иә. Енді алдағы уақытта мамандығыңды осы химия пәнімен дәрігер болғым келеді, иә? Қиын емес пе? Енді менің өзіме ең қиын болған сабақтың бірі осы химия сабағы. Қиын деп ойламаймын, өйткені ол мұғалімге де байланысты деп ойлаймын. Мұғалімнің түсіндіргені қызығушылығын. Иә, қызығушылығым. Соған байланысты менің де осы 7-ші және ғана ашылды ғой, осы жаңа пәндер. Соған қарап өзімнің қызығушылығым ашылды, осы пәнді таңдаймын деген. Алға қойып отырған қандай жоспары бар жаңағы осы көркем еңбек жағынан? Осы бесікті дамыту, біз осы патентке ұсыныс берген болатынбыз, осыны тағы да шығару, жұмысқа шығару. Яғни қолданысқа енгізіп алдағы уақытта бір ауқымын кеңейту негізгі жоспар болып отыр. Иә. Иә, инабат. Иә, енді бүгінгі сұхбатымызды аяқтасақ, осымен жалпы инабат, саған енді сәттілік тілейміз. Барлық өзің жоспарлағандай, ойдағыдай болсын. Сұхбатымызды өзіңнің бір жақындарыңа деген, туған туысқандарыңа, мектептегі оқушыларға, сыныптастарыңа деген таңғы тілегіңмен аяқтасақ. Отбасыма жақсылық тілеймін, қасымдағы достарыма сәттілік. Мұғалімдерге көптеген алғыс айтамын, ең алдымен ата-анама алғыс айтамын. Осы қолдау көрсеткен жетекшіме алғыс айтамын. Иә, келгеніңе көп-көп рахмет. Мысалы, сен де жастар, ұлттық дәстүрді дәріптейтін жастар өте аз. Сондықтан осындай бір жастарды бағалауымыз керек деп ойлаймын, мен Досжан. Енді құрметті көрермен, арнамыздан алыстамаңыздар, назарларыңыз Алтай таңы бағдарламасында болсын.
Қайырлы таң, құрметті көрермен. Эфирде Алтай таңы бағдарламасы. Жаңадан келіп қосылған көрермендеріміз болса, қайырлы таң деп тілейміз. Ал біздің студиямызға тағы бір өздерінің медальдерін алып келген жастарымыз жайғасты. Эстрадчик Сергей және де Дружинин Алексей. Добро пожаловать в нашу студию. Как у вас дела? Все замечательно. Иә, медаль деген енді өте көп екен. Жетістіктерің, Валентина. Да, спасибо, здравствуйте, все хорошо, дела нормально. Ага, теперь же расскажите про свои достижения, чем вы занимаетесь, какой у вас вид спорта? Или у тебя не спорт? Спорт и мистер. Я занимаюсь робототехникой, ага. Недавно участвовал на чемпионате Средней Азии. К сожалению, место не заняли, но зато поняли, что нам нужно исправлять. Угу. Почему ты выбрал именно вот эту вот робототехнику? Ну, потому что робототехника это сейчас, она очень сильно развивается, в будущем нужно будет, очень нужны будут специалисты в области робототехники, программирования и так далее. Ну и мне просто нравится. Я учусь в 5-м классе. А какие у тебя еще достижения есть? Вот ты, например, одел медали. У меня есть 3 места по таким спортам, как карате, 2-е, 1-е место по плаванию. И все, в принципе. Жан-жақты бал екен біздің Сергей. Я занимаюсь математикой. У меня есть много республиканских, международных, областных. Ну, грамот, медали, вот кубок даже есть. Я участвовал в командной олимпиаде, нам вот дали за гран-при. Мы самое много баллов набрали. А почему именно математика? Тебе она сильно нравится? Ну да, мне понравилась математика. Очень интересная наука такая. Ты тоже в 5-м классе? Да? Нет, я в 6-м. Ты в 6-м. Расскажи, пожалуйста, с каких лет ты занимаешься этой математикой? Я очень рано начал заниматься математикой, даже где-то с 4 лет. Расскажи, пожалуйста, Сергей, да? Да. Какие у тебя есть планы в дальнейшем? Как ты хочешь развивать вот эту робототехнику? Ну, я планирую улучшать робототехнику во всем, создавать более масштабных роботов, программировать, учиться. Ведь сейчас я только начинаю всем этим заниматься. А как ты думаешь, что самое главное в этой сфере? Мне кажется, это внимательность. Нужно быть очень внимательным, чтобы ничего не вышло из-под контроля, чтобы все было замечательно. Ты, наверное, с малых лет тоже увлекаешься, да? С 3-го класса. С 3-го класса. Хорошо. Расскажи ты про свои планы. Вот у меня буквально через неделю будет республиканская олимпиада. Я прошла, вот, была областная и буду участвовать. А также где-то вот в апреле будет Смогуловская олимпиада, там в конце будет Желтыковская. Тоже хочу вот пройти финал, выиграть их. Спасибо большое, вам очень приятная беседа. Желаю вам успехов, чтобы вы вот выиграли вот эти, вот ты, например, поставил свою цель. Я құрметті көрерменді, бүгін бізде жаңа ғана қонақта болған жалпы білім беретін пәндер бойынша республикалық олимпиаданың жүлдегерлері мен жеңімпаздары келесі кезекте біз таңғы алғашқы бейнебаянға кезек береміз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Oh.
Я құрметті көрермен, бүгін бізде қонақта республикалық жұлдыз болғын келсе конкурсының жеңімпаздары таныстыра кетейін. Инабат Бабаханова, Еңілік Сағатбекова, Олжас Азатбек келіп отыр. Я, қош келдіңіздер. Бір нәрсе қатайтып қойдың бәлде. Қай жерінен? Еңілік Сағатбекова. Сағатбекова. Кешіріңіздер, енді шатастырып алып жатырмыз. Қош келдіңіздер, қайырлы таң, көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы сияқты ғой. Иә, керемет. Осындай керемет конкурстың жеңімпазы екенсіздер. Енді өздеріңізді жеке-жеке енді өздеріңіз таныстыра кетсеңіздер. Олжас. Микрофоныңыз бар ғой сізде енді. Менің атым Олжас болады. Мен 45-ші мектеп Бейімдік орта мектебін оқушы болам. Менің сынып жетекшім Назырке Қайратовна болады. Я Инабат, я? Енді өзің таныстыра кетсең. Бабаханова Инабат, мен 45-ші мектеп оқушысымын. Домбырада 7-8 жыл бойы ойнап келемін. Және жетекшіміз Азатбек Орынбек. Сізде бар микрофон. Жоқ, түсірдейм. Мен атым Айдана болады, 14-мін. Біз бәріміз бір мектепте бір сыныпта оқимыз. Бір-бірімізді бәріміз жақсы көреміз, бір отбасындай болып кеткенбіз бәріміз. Менің атым Бақтыбекқызы Еңлік, мен 45-ші мектептің оқушысымын. Домбырамен 8 жыл айналысып келе жатырмын. Және жетекшіміз Азатбек Орынбек. Иә, 7-8 жыл болды. Яғни 2-ші сыныптан бастап осы домбыра үйірмесіне қатысасыңдар. Жаңағы жұлдыз болсын, жұлдыз болғың келсе деген республикалық конкурстың жеңімпазы болдыңдар. Бұдан басқа қандай жетістіктерің бар? 7 жылдың ішінде жеткен. 2022 жылы Бурабайға барып бас жүлде алып келдік. Талант Қазақстанның. Қазақстан таланттары байқауынан. Тағы қандай? Көптеген конкурстарда бәрі жерлерде бірінші орын басшылдығын алыңыз. Бұл енді өздерінің командалық дәстүр деп. Өскеменде сіздерді концертке жиі шақыратын шығар, иә? Қандай өнер көрсетесіңдер? Сіздердің ең жақсы көретін бір күйлеріңіз бар ма? Жақсы. Біз көбінесе бізді қалада площадьтарға шақырады, Наурыз деген мерекелерде. Өздеріміздің жақсы күйлеріміз Адай мен Әлқисаны шығады. Я көбіне сосы Адайды орындап жатады. Адай Әлқиса. Бүгін қандай шығарма бізге қонаққа? Адай мен Әлқиса. Нұрғиса Тілендиевтің Әлқисасы мен Құрманғазының Адайын. Таңды осы Әлқисадан бастасақ, қалай қарайсыңдар? Микрофонды үстел үсті қойсаң. Өздеріңе қарат болыңдар.
қиса күйі. Енді жалпы қоржында қанша күй бар қазір уақытта? 15 күй деп. Нақты 15-ке тоқталып, 15 күй деп айтсақ болады. Енді жетекшілерің жаңағы Азат Орынбек туралы айтса кетсеңіздер, микрофондарыңызды қайтадан алсаңыздар болады. Сізде бар микрофон. Орынбек ағай ол негізі өте керемет адам, өте күшті адам. Біздің ұстазымыз да болып кеткен, жақын адамымыз да болып кеткен. Жаңа ғана домбыраны беріп қоймайды, ол бізге домбыраның мәнін түсіндіреді, керек болса аңызын айтып береді. Бізге шынымен де жақын адам болып кеткен ол, керек болса сырласа аламыз көбінесе. Оның жанында әрқашан өзімізді бір... Как за каменной стеной, дейді ғой, солай сезінеміз. Қорғанның артында тұрғанымыз. Қорғанның артында тұрғанымыз. Жеті жыл бойы сендерді жетекшілік етіп келе жатқан Азат ағаларың, Азатбек, Орынбек ағай. Орынбек ағамыз кешіріңіздер. Енді айта қойыңыз. Тошан, бізге эфирлі уақыт әрине жететін сияқты, сол үшін сіздерден тағы бір күй сұрауға бола ма екен. Адай күйін жаңа дайындап алып келген. Ретте болсаңыздар болады. Студиямызға келгендеріңізге көп-көп рахмет. Хабарымызды аяқтайық. Осымен бізге берілген уақыт шектеулі, бірақ дегенмен де әлде отыруға болар еді. Енді таңғы тілекпен араларыңнан бүгін хабарымызды аяқтайтындар болса, Инабат өзің. Валентинаға жек айтсаң да болады. Бүгінгі күндеріңіз сәтті өтсін. Әрқашан күліп бақыты болып жүре беріңіздер. Құрметті көрермен, енді бүгін бізде қонақта болған республикалық жұлдыз болғын келсе конкурсының жеңімпаздары келесі кезекте осы әдемі күйден кейін әдемі бейнебаянға кезекті бергіміз келіп отыр. Арнамыздан алыстамаңыздар. Бара жатыр ақылдым, өзіңді ойлап тағы бір таң атырдым. Қаншалықты қашып жүрсем мен сені,
соншалықты жүрегіңе жақынмын. Тағдыр бізді сынамай ма, сынай ма? Аспан сені аяғасын жылай ма? Сен бар кезде мен көңілді жүремін. Мен бар кезде сенде жаным мұңай ма? Тамады, тамады, тамады тамшылар. Таң атса аспаның көз жасы таусылар. Тамады, тамады, тамады тамшылар. Біздің де ататын таңымыз бар шығар. Кездескенде біздер бақыт табамыз. Қоштасқанда неге жылап қаламыз? Ай мен күндей кету үшін қосылмаз. Жер мен көктей болу керек арамыз. Сенен басқа жан білмейтін сырым бол. Ағыл тегіл жаңбыр жауды бүгін бір. Аспан жерді сағынғаннан жылайды. Ал сен мені сағынғанда күліп жүр. Тамады, тамады, тамады тамшылар. Таң атса аспаның көз жасы таусылар. Тамады, тамады, тамады тамшылар. Ататын таңымыз бар шығар. Тамады, тамады, тамады тамшылар. Аспаның көз жасы таусылар. Тамады, тамады, тамады тамшылар. Біздің де ататын таңымыз бар шығар. Тамады, тамады, тамады тамшылар. Таң атса аспаның көз жасы таусылар. Тамады, тамады, тамады тамшылар. Атадым таңымыз бар шығар. Құрметті көрермен, тағы да қайырлы таң құрметті көрермен, біз эфирдеміз. Эфирде Алтай таңы бағдарламасы. Және де біздің студиямызға тағы бір қонағымыз келіп жайғасты. Нарымбек Хабиұлы, қош келдіңіз біздің студиямызға. Рахмет. Өзіңізді таныстырып кетсеңіз, ағаш шебері екенсіз, иә? Осы кәсіппен қанша жыл бойы айналысып келе жатырсыз? Менің аты жөнім қайта бастайық. Жалпы қайырлы таң деп тілегіміз келіп отыр сізге. Қазір онда қайтадан бастайық. Көңіл күйіңіз қалай? Рахмет. Менің қайтадан. Қайтадан бастағанда біз тікелей эфирдеміз. Қайырлы таң барша қазақ елі. Ең әуелгі осы 12 айдың сұлтаны оразыларыңыз қабыл болсын. Өзіме келе кетсем, аты жөнім Қабиұлы Нарымбек. Осы ағаш шеберімен үш жылға жуық айлансам. Төрт шәкіртім бар. Өзіңізді енді ұстаз ретінде жақсы білеміз, яғни шәкірттерді тәрбиелеп осы өнерге баулып жүрген жан ретінде. Енді бұны қолға алғанда жалпысы қазақ айтады ғой, жеті атасын білген ол, жеті рудың қамын жерде. Осы бизнесте, осы кәсіпте жүргенде, жалпысы ұлтқа
осы өсіп келе жатқан ұрпағымызға біразда болсын пайдасы тисін деп істеп жатқан негізгі кәсібіміз. Жалпысы осы 3 жылдан астам уақытта шәкірт жалпысы шәкірт дайындаған ма бір 20-дан астам шәкірт. Оның ішінде 3-і қазіргі таңда өзімде тұрақты жұмыс істейді. Яғни бастапқыда жаңағы шәкірт ретінде баулайсыз, кейіннен осы саланы жалғастыра алады ау дегендерін. Е, өзім алғанмын. Жалпы сіздің салаңызға туралы айтып кетсеңіз, қандай бұйымдар жасайсыз ба, әлде қандай жұмыс? Мен жаңа айтып кеттім ғой, өзімнің жаңағы ағаш саласында бастысы шежіре жеті ата. Тренд деп жатқан дүниені. Е, тренд деп жатқан жаңағы әрбір қазақтың төрінде іліп тұр ғой. Сол. Екіншіден кәдесейлер жаңа той бастар, қазақтың ұлттық жаңа сөнерге беретін кигіз үйлер кішкентай. Мына домбыраның жаңа ұлттық өзіміздің аспабымыз, бетінде оюдар, осылардың барлығы бізден жасалады. Я жалпы жақында сізбен бірге бір кітапхана кездесу ұйымдастырылған болатын, сол кезде сіз айтып қалған болатын. Сіздерге жеті атасын білмеген адамдарда хабарласып заказ беріп жатады, оны өздеріңіз табасыздар деп, иә? Иә. Қызық жағдай сияқты жеті атасын. Иә, енді расымен қызық жағдай. Жалпысы бізге хабарласқан клиенттердің енді көбісі жеті атасын білмейді, екеу-үшеуін ғана біледі. Содан Тумалас кезет деген сайт бар, содан қарап бәрін тауып береміз. Расымен де келген клиенттердің 70-80% білмейді. Бұл енді жеті ата, енді ұлт болашағы үшін біздің ұрпағымыз үшін өте қажетті құндылық, ең басты құндылық. Жеті атаға дейін жаңағы біліп жүрсе, жеті атаға дейін жаңағы бір-бірінен қыз алыспайды, бір-біріне үйленбейді, жаңағы ұрпағымыздың сапалы болуы, болашақтың сапалы болуы. Қазақты қазақ қып тұрған дүние бірден бір? Бір жеті ата. Жеті атасын білмеген жетесіз деп айтады, иә? Иә. Иә, енді Нарымбек мырза, студиямызға келгеніңізге көп-көп рахмет. Осылай ағаш шебері ұстаз ретінде де әрмен қарай жолыңыз үлкен болсын деп айтқымыз келеді. Шәкірттеріңіз артыңыздан ерген өте көп болсын. Бүгінгі сұхбатымызды аяқтасақ осымен. Рахмет. Жұмыстарыңызға табыс. Барша қазақ елі аман, жұртымыз тыныш болсын. Сізге де тек сәттілік тілейміз. Иә, құрметті көрермен, келесі кезекте бір керемет айдарға керек кезек бергіміз келіп отыр. Арнамыздан алыстамаңыздар. Абаке, айта беріңіз. Сіз бұл жерде не десеңіз де, не естісемді таңданбайтынды өзіңізді сезіп отырған шығарсыз. Ол ару, әйел, ана, әже бейнелерін шебер сомдаған қазақтың бір туар актрисасы. Ғұмырының 70 жылын өнерге арнаған тұлғаның 100 жылдық мерейтойы 2019 жылы ЮНЕСКО көлемінде тойланды. Халық оны қазақ киносының анасы деп таниды. Бірігіп, бір бүтін болсақ қайтеді. Не айтып отырсың, есеке? Балама самат болды. Бетіне қалай қараймын? Иә, бұл атаңызға айналған Әмина Өмірзақова. Дарын иесі, қазақ кісірі еңбек сіңірген әртісі, қазақ кісірі халық әртісі, мемлекеттік сыйлықтың иегері, еңбек қызыл ту ордені және еңбек ерен үшін медалін иеленді. Ол 1919 жылы 8 наурызда Шығыс Қазақстан облысы Абай ауданы Қарауыл ауылында дүниеге келді. 1938 жылы Ленинград институтын тамамдаған соң Комсомольскі Амангелді Алыптың әні Ағыраушан атты фильмдерге түседі. 1945 жылы таспаланған Абай өлеңдері атты фильмдегі Ажардың рөлі актрисаның жұлдызын жағады. Кейін Жамбыл, Қыз жігіт, Қанатты сый, әрі қалжың әрі шын фильмдеріне түсіп, көрерменнің ыстық ықыласына бөленеді. Осы театрымыздың үлкен анасы деп білемін, өйткені мен 1994 жылы осы театрға бірінші алғашқы рет жұмысқа орналасқанда Әмина апай осы театрдың үлкен анасы ретінде жұмыс жасайтын. Біз Әмина апай жаңағы осы театрға келгенде Әмина апай өзінің қанатын ашып бізді бауырына алып, қызым деп маған әрқашанда бір жақсы көзімен қарап, өзінің жақсы тілектерін айтып, өзінің осы сахнадағы тәжірибелерін айтып, сөйтіп бөлісіп жүретін. Бір
1964 жылы Анатолий Карповтың «Ана туралы жыр» фильмінде Сұр майданда ұлын жоғалтып, қара жамылған келіншектің рөлін шебер сомдайды. Осы рөл арқылы актриса жалпы кеңестік кинофестивальде ең үздік әйел рөл атағын жеңіп алады. Осы театрдың анасы болды. Бір жаңа, әй, Райымбек, әй, мына бала неге өсім көлей, мынандай жүрей, үрелсіз жүр қой мынау. Деп кәдімдей, Райымбек ағам директор жаңағы, главный режиссер болды, Райымбек ағама. Менің көйін ана режиссерларға, сөйтіп жаңағынау, келген, жаңадан келген жастарға, солардың бәріне қамқор болып жүрей. Сенің көйін ана кегезде бір, енді, жасын көй бірдемен білдіріп қоясың. Әлге бір ұрсат енді, ұрсат деп осы, деп енді, әй, мынандай ма, өсті жүрсің ба, жалғыз мен емес, енді жастарда, бүйтік көлетті сүйінгі бір кезде, а-а-а, деп күлесі лады, әй, болды, іштіңе жоқ, іштіңе шықты. Бүгін сенің туған күндің. Кино мен театр өнеріне зор үлес қосқан актриса 1968 жылы Шәкен Аймановтың «Атаңызға айналған тақиялы періште» фильміне түсіп, көпшілікке тайлақтың анасы ретінде жатталып қалды. Туындыда ана бейнесін толықтай аша білген Әмина Өмірзақова халықтың ерекше ықыласына бөленеді. Тайлақ үшін келін іздеп, баласына жеңге тай болады. Көрнекті театр және кино саңлағы Әмина Өмірзақованың 105 жылдық мерейтойы республика көлемінде тойланып жатыр. Оның әр жылдары сомдаған өміршең образдары халық жадына мәңгілік сақталатыны сөзсіз. Құрметті көрермен, хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Бүгін біз енді негізінен осы өңірдің талантты оқушылары туралы 2 сағат көлемінде әңгіме өрбітіп жатырмыз. Келесі меймандарымыз таныстыра кетейік. Жалпы білім беретін пәндер бойынша республикалық олимпиаданың жүлдегерлері, жалпы гуманитарлық қоғамдық гуманитарлық бағыт бойынша жаңағы білім алып жүрген Артур Островский, сондай-ақ Лев Фатеев. Қош келдіңіздер, қайырлы таң. Как у вас настроение? Да все супер, отлично. Да все отлично. Угу. Расскажите, пожалуйста, про себя, чем вы занимаетесь, Артур, да? Ну, вообще, по большей части, сейчас на немецкий большой упор, на изучение. Также он пригодится для поступления. Ну и из хобби я катаюсь на скейтборде и играю на гитаре. А у тебя? Ну, в целом, тоже стоит отметить немецкий, так как, ну, скоро участие в республиканской олимпиаде. Также немного занимаюсь как программированием. И основное времяпровождение – это у меня зал и игры. А скажите, пожалуйста, про свои достижения. Ну, из последних – это призовое место в областной олимпиаде по немецкому. Ну и выступления на различных школьных проектах и конкурсах. Вот вы говорите про немецкий язык. Почему вы выбрали этот язык? Как он может нам помочь, например, или другим ребятам? Ну, честно, вот я начал изучать немецкий язык, потому что наш учитель немецкого, Урюмцева Елена Борисовна, она вот прям влюбила меня в немецкий язык, когда я начал его изучать. И потом у нас вообще в школе две группы. Основная английский основной и немецкий основной. И я долгое время был в английском, а потом у нас в школе международный экзамен, который подтверждает уровень немецкого языка. Чтобы сдать B1, я в 9 классе решил перевестись в немецкую группу. Я решил, что, ну, раз мне этот язык очень сильно нравится, и, еще стоит отметить то, что я немецкий изучаю, так как у нас в Казахстане есть много организаций. Одна из них – это Wiedergeburt, Возрождение, и как дочерняя, наверное, VDJK. Они организуют очень много конкурсов, мероприятий, допустим, там и лагеря, и международный обмен. Ну, учениками, вот, ради этого тоже изучаю немецкий язык. Я один раз уже, так, я был в Германии, вот,
И в целом, я еще коренной немец. Ага. У меня мама немка, вот из-за этого я тоже начал изучать немецкий язык. А можешь сказать что-нибудь по-немецкому, на немецком? Да. Например? Пожелания, например, телезрителям сможешь сказать? Сейчас скажу. Ну, привет. Окей. Hallo liebe Gäste, ich wünsche Ihnen schönen Tag und schöne Laune. А перевод можно? Дорогие гости, дорогие гости, желаю вам хорошего дня и хорошего настроения. Очень хорошо. А расскажи про себя, пожалуйста. Какие у тебя есть достижения? Планы в дальнейшем какие-то? Из планов сейчас самый большой план — это поступить в университет в Алмате и там удержаться. Ну и также продолжить изучение немецкого языка и развивать свои хобби. Вы заканчиваете 11 класс, да? А впереди ЕНТА. Какие предметы вы выбрали? Профессию? Из профессии — это логистика, и получается к трем основным предметам — это история Казахстана, грамотность чтения и математическая грамотность. Я выбрал математику и географию, потому что вот для поступления надо. А ты? У меня математика и информатика. Я на IT. Логистика, маман, да? Не на логистику. Вот IT. Мы в один университет поступаем, и он на логистику, а я на телематику, но это относится к IT. IT-маман была шахта, там МДП, абидрес. Я хурметы гурмен, да. Бүгінге біздің сұхбатымыз осымен аяқталды. Жаңа ғана біз атап өткендей, жалпы білім беретін пәндер бойынша облыстық республикалық олимпиаданың жүлдегерлері бүгін бізде қонақта болды. Келесі кезекте бізде тағы да бір үзіліс, үзілістеген хабарымызды әрмен қарай жалғастыратын боламыз. Бізден алыстамаңыздар. Әлемнің жарығы. Мөлдір мың бояулы мына әлемді көзімен көргісі келеді. Алайда ол әсем дауысымен, өрісті өнерімен айналасына шуақ шашып жүр. Арманы дүние жүзін мойындату. Бұл тілегінің орындалуына бірер жыл бұрын ашылған бақыты шаңырақ қоғамдық қоры мүмкіндік сыйлап отыр. Мен кітап оқимын және фортепиано ойнаймын. Робинзон Крузо және Шыңғыс Айтматов повесіні кітаптар оқимын. Брайль. О, точканы ішінде жазам, сосын кітаптар бар, ішінде сосын оқиын точканы, нүктемен. Қазақша бар, ағылшын бар кітаптар, орысша бар. Осы кітап бар, сосын ашасын, сосын осы екі қолымен оқисын. Незрячий. Орталыққа келіп жүргенімізге 2 жылдан асты. Содан бері қызым түрлі конкурсқа қатысып, жүлделі орындарды иеленді. Келешекте музыкалық продюсермен жұмыс істесек дейміз. Ерекше бала тәрбиелеп отырған 720 отбасын бір шаңырақ астына жинаған ел орталық Ботагөз Сұлтанова. Командасында өзі сияқты 8 ана жұмыс істейді. 4 жылдан бері ата-аналарға материалдық және рухани қолдау көрсетіп келеді. Өзімде ерекше баланың анасымын, түсінемін, отбасы үшін де, сәби үшін де оңай емес, бірақ мұны сынақ деп налығанша, сый деп қабылдау қажет. Сондықтан осындай бір орта керек екенін түсініп, қоғамдық қор құрдым. Бұл жерде тәжірибе алмасамыз, ой бөлсеміз, бір-бірімізге қолдау көрсетеміз. Орталықтағы қызметтің бәрі тегін. Ол үшін демеушілер мен меценаттарға алғыс айтамын. Ал ғимаратты қала әкімдігі берген. Ата-аналар үшін заңгер, психолог кеңесінен бөлек шеберлік сабақтар мен курстар өткізіледі. Қазірдің өзінде ондаған қыз-келіншек орталықта тігін тігуді үйреніп, кәсіп бастап үлгерген. 4 балам бар, біреуі ерекше бала. Бақыты шаңырақта осы тігінгі үйренуге мен осы қаңтарда келдім. Оған дейін тігін машинасына да отырып көрмеген. Қазір 8 наурыз қарсаңында шопер, сыпыра, заказға алып, тігіп жүрмін. Ал балалар шет тілін тегін меңгеріп, шахмат үйірмесіне қатысады. Сондай ақ логопед, физикалық сауықтыру кабинеттері мен тұз шахтасында оңалту шараларынан өтеді. Байқағанымыз, бүлдіршіндердің өмірге деген құштарлығы ерекше. Мәселен, сал ауруына шалдыққан Кирилл аузымен жазу жазып сурет салады. Айтуынша, бұл оның шығармашылық қабілетін шыңдайтын орын. У меня есть мечта. Тревел блогер болғым келеді. Әлемді шарлап, оны видеоға түсіріп, көрген білгенімді бөліссем деймін. Сосын телефон жасап шығаратын зауыт ашқым келеді.
А вторая – это открыть свой завод телефонов. Мен осы қордын балаларының тағдырласы болғандықтан өмірге ешқашан берілмеңіздер, өздеріңізді ешқашан ешкімнен кем көрмеңіздер. Біз өзіміз өмірдің авторымыз. Мен сендерге сенемін. Қайырлы таң, құрметті көрермен, біз эфирдеміз, эфирде Алтай таңы бағдарламасы. Баршаларыңызға қайырлы таң деп тілейміз, және де біздің студиямызға тағы бір қонағымыз келіп жайғасты. Абылғазы Әли, қош келдің біздің студиямызға. Яғни, информатика пәні бойынша жалпы білім беретін пәндердің арасында республикалық облыстық олимпиаданың жүлдегері. Қош келдің, Әли, қайырлы таң. Қайырлы таң. Көңіліңіз қалай? Жақсы. Көңіліңіз жоқ сияқты ғой. Кішкене, ұйқым ба. Қобалжып отырсың? Жоқ. Ұйқың қанбай қалды? Иә. Ұйқың қанбай қалды, иә? Иә. Таңертең тұрдым. Жақсы, қазір сені оятатын боламыз. Информатика пәні бойынша білімді алғыр оқушылардың бірі ретінде мектеп басшылығы өзіңді ұсынған болатын. Осы 10 жыл бойы жаңағы озат оқушылардың қатарынансың. Енді өзіңді бізге жақынырақ таныстыра кетсең. Негізінде мен информатика пәнінен ғана емес, бірақ ағылшыннан да жақсы білемін. Олимпиадаға қатысқам, 9 сыныпта 2 тыл бар ғой. Сол жерде олимпиадаға қатысқам, 2-ші турға өткем, бірақ сол жерде орын алмадық үлкен. Жалпы 9 сыныптан бері мен тек ағылшынға қатысқам, одан кейін информатикаға да барғам. Облысқа шыққам, 3-ші орын алғанмын. Қалалықтан әрқашан да шығам, және де жаңағана 49-шы мектепте сайыста 3-ші орын алған. Енді осы жетістіктерің туралы нақты айтып кетсең, қай жылы қандай олимпиада болды, сол туралы нешінші орын алдың? Осы жылы менде 3 олимпиада болған. Біреуінен орын алған жоқ, қалғандардан 3-ші және қалалықтан 2-ші орын алған. Қалалық олимпиаданың 2-ші орын иегері. Таныстырғымыз келе отыр. Я жаңында үзіліс барысында да өзің айттың, ағылшын тілін 10 жыл бойы оқып келемін, жетік меңгерген оқушылардың бірімін деп, айлс деңгейіне сәл ғана қалыпты. Осы туралы айта кетсең. Ағылшын тілін мен біріншіден бастаған, мен маған барған. Негізінде ағылшынды меңгерімсе бір себім, ол Назарбаев университетіне түсуім керек. Бірақ сен ба түсімен білмеймін өзім. Негізгі мақсат осы қазір? Негізгі мақсат осы, және де информатикадан бағдарлан жазу үшін ағылшын тілі тоже керек. Қандай мамандықты таңдау ойыңда бар алда уақытта? ЕНТ-ді дейді ма? Иә. ЕНТ-ді мен математика мен информатиканы тапсырамын. Қазір пробымдан 74 балл алған. 74? Неше балдың ішінен? 140 па? Әлі, менде бір жыл бар, мен көтерем. Яғни 140-тың бір минимум деген кейінде 138-ін алады деген бір жоспар қойып қойсақ әлі саған. Иә. Бұйыртса жетші. Жоспар саған, бұйыртса, иә. Сонда яқы жаңағы Қытай тілін, француз тілінде жаңағы шет жағасын меңгерген кездерің болған? Қытай тілімен бір жылы меңгеріп жүргем, бірақ та оны толымен меңгере алмадым, оны тастадым. Француз тілін де солай, тек бастағымды аяқтаған жоқпын. Негізі себебі менде уақытым көп жоқ, себебі менде өте көп сабақтан тыс шаралар да бар. Қандай мысалы? Ең көбі менде как раз сол ағылшынға. Аптасына 2-3 сабақ менде болады, азықтап дайындық. Сонымен қатар да информатикадан менде аптасына 2 сабақ та бар. Және де дәл өз денсаулығыма байланысты больницаға жүрмін. Спортқа қызығушылық бар ма? Хоббиің қандай? Спортқа бар. 6 жыл бойы жүзуге қатысқам. Суда жүзу спортына? Иә. Брейкдансқа қатысқамын. Негізінде көп бар, үш шаралар. Каратэ. Каратэге де қатыстың? Иә. Брейкдансқа қатыстың ба? Иә. Неше жыл қатыстың? 2 жыл. Менде де кубок бар, бірінші орын алғанмын. Қызық екен шынымен де. Мен енді көп оқушылардың байқай бермеймін бір брейкдансқа қатысу деген. Енді осы өнерің туралы толығырақ ашып айтып кетсең.
африканска мен 5-6 сындарда катышкам. Негизинде содан кийин мен спортзалына барууга сондай максатым болгон. Спортта жетістіктерің бар ма? Жеткен жетістіктерің спортта? Картедан жоқ, бірақ байланысты айтқам жаңа ғана. Және де жүзден де бар. Сайыстарға қатысқанмын. Енді болды. Қазір мен тек спортзалға жүрмін. Ал енді мысалы сенің әлі ұлттық спортқа деген қызығушылығың бар ма? Ұлттық спортқа? Сондай қатты қызығушылық жоқ, бірақ мен асық ойнадым. Асық атудан? Иә, асық атудан. Жай мектепте ішінде. Осы асық атуға қызығасың деп айтуға келеді. Көбінесе наверное 9-құмалақтан. 9-құмалақ. Ал атқа міну, көкпар деген сияқты ойындарды? Атқа міне аламын. 8-ші сыныпта мен маған апарды. Ана конный двор деген бар ғой. Сол жерде атқа отырғам. Әлі енді алға қойып отырған негізгі мақсат жоспарың қандай? Әрине ол университетке түсу алдымен. Қандай мамандық таңдайсың? IT, бірақ та оның ішінде кибербезопасность тапсыратын сияқты. Кибер шабуыл жасайтын адамдардан қорғану. Иә. Енді тағы бір сұрағым келіп отырғаны, болашақта бір қосымша ойлап табу, әлеуметтік желіні жасау деген мақсат жоқ па өзіңде? Бұрын болған, бірақ қазір менде сондай ойларым. Негізгі бағытың туралы сөйлессек алдағы уақытта, осы IT-дің ішіндегі кибершабуыл деп жатырмыз. Кибершабуыл. Иә, сол кибербезопасность ішінде негізінде антивирус сияқты бағдарламаларды дамыту одан кейін ары қарай. Және де өз Қазақстаныма, өз еліме тағы да бағдарлама жасағым келген, бірақ та әлі менде күшім жетпей жатыр. Күш болғанда енді алдағы уақытта тәжірибеңмен жаңағы біліміңді толықтырғаннан кейін иә жоғарғы оқу орнын тәмамдайтын тұста осындай бір жақсы жетістікке жетуің әбден мүмкін. Соған сенейік. Иә, әлі енді сәттілік тілейміз. Шынымен де білімді оқушылардың бірі өзіңсің, алдыға қойып отырған арман мақсат жоспарларының барлығы орындалуға берілсін. Келер жылы жаңағы 2025-те келе жатқан ұлттық бірыңғай тестілеуден үздік балл көрсетуің тілектеспіз деп айтқымыз келіп отыр. Бүгінгі сұхбатымызды өзіңнің жаңағы таңғы тілегімен жақындарыңа, сыныптастарыңа деген өзіңнің тілегімен аяқтасақ. Жалпы тілегім ол қазіргі наурыз мерекесінде өз отбасымен көп уақытты өткізуге тырысыңыз. Және де жалпы барлығына жақсы көңіл күйді тілеймін. Әрқашанда осылай елге мен сияқты бір көмек жасауға тырысыңыз. Барлық оқушы сен сияқты ойлау керек қой? Енді барлық емес, бірақ 90%. Иә, рахмет Әли, келгеніңе көп-көп рахмет. Ісің оңға баса берсін. Ал құрметті көрермен, біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Иә, құрметті көрермен, жаңа ғана бізде студияда қонақта болған Әли Әбілғазы информатика, математика бағытындағы жалпы білім беретін пәндер бойынша республикалық, облыстық олимпиаданың жүлдегері мен жеңімпазы. Келесі кезекте тағы бір бейнебаянға кезегімізді береміз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Сыр айтатын аялым.
Я құрметті көрермен, хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Алтай арнасында Алтай таң ақпаратты сазды бағдарламасы. Бүгін енді үзілістен кейін біз қайтадан оралдық. Сейсенбі күніміз сәттілікпен жақсылыққа толы болсын дегіміз келеді. Негізінен басты тақырып өңірдегі озат оқушы жаңа талантты жастарды таныту болатын. Енді вундеркинд дейді бір жағынан. Қандай сөз екен білесің осы? Вундеркинд, иә, жастайынан өзінің жасынан көп білетін адамдарды вундеркинд деп айтады. Менің білімімді сынам деп отыр ма? Сені вундеркинд деп тұр ғой бала кезінде. Кім айтады? Сыныптастар. Жоқ, олай емес. Олай болған жоқ, иә? Иә, енді вундеркиндтің жаңағы қатарының алды болып, озат болып көрінген оқушыларды жалпы вундеркинд дейді. Енді әр салада осындай оқушылар бар. Енді мен жалпы біздің шығыс өңірімізде өте көп дарынды, талантты жастар өте көп. Олардың жартысы деп айтпай қояйық, жартысынан азы ғана біздің студиямызға келген болатын. Мысалы, біздің елімізде сондай-ақ қазіргі кезде шығыс Қазақстан өңірімізде дарынды жастар өте көп. Оның бірі, мысалы, сен де танитын шығарсың, жақында ғана біздің өңірімізге көшіп келген Бозанбайға, yeah. Айшолпан Нұрғайыпқызы әлемге әйгілі болған бүркітші қыз туралы айтқым келеді. Және де ол 13 жасынан бастап рекорд жаңартып осындай үлкен дәрежеге жеткен болатын. Кеше тағы да бір жақсы жағымды жаңалық естіп қалдым. Осы Айшолпан алдағы уақытта шығыс Қазақстаннан кәдімгі ұлттық спортты дәріптейтін мектеп ашу жоспары бар екенін айтқан екен. Иә, сондай-ақ туризм саласын дамытамын дейді шығыс өңірдің. Өте керемет, яғни Моңғолиядан келіп біздің өңірімізге ұласып кеткен сондай бір талантты қызды көргенімізге өте қатты қуанышты болармыз. Иә, түнгі студияға бар, қонаққа барды. Иә. Иә, бұл да бір енді. Иә, онымен мен де кездескен болатынмын, сұхбат алып. Мақтаныш. Мақтаныш. Енді вундеркинд деген нәрсені бекерге айтып отырған жоқпын. Сол туралы әлемдік деңгейдегі мәлімет бар екен. 13 жастағы Бельгиядан шыққан вундеркинд Лоран Симмонс тарихтағы ең жас университет түлегі атанған екен. Бала Антверпен университетте физика бакалавры дәрежесін алды. Ол Бельгияның Астенд қаласында дүниеге келген. Жоғарғы оқу орнын 85%-дық нәтижемен аяқтаған. Себепті ол оның орны өзге студенттерден тым ерек саналады екен. Оның үстінде курсты аяқтау үшін Симмонсқа әдеттегідей 3 жылдың орнына бар болғаны 1 жыл ғана қажет болған екен. Яғни 3 жылдық білімді ол 1 жылдың ішінде тәмамдап алып шыққан екен. Енді Лоран Симмонс одан әрі ерте бітіруі мүмкін еді, бірақ 9 жасында Нидерландтағы Эйндховен университетінен шығарылған болатын. Білім беру мекемесінің басшылығы баланың 10 жасқа толған күніне дейін, яғни 26 желтоқсанға дейін диплом беруден бас тартты. Мен тарихта ең жас университет түлегі атануды көздемеймін, мен үшін ең бастысы ол әрине білім деп атаған екен. Енді бала алдында қойған үлкен мақсаттардың бірі мәңгілік өмірдің құпиясын табу. Мен дененің көп бөлігін механикалық бөлшектермен алмастырғым келеді, мен оны қалай жасау керек екендігін ойлап таптым. Оның өзі бір үлкен бастырғыш сияқты. Жұмбақ шешімі ең қиын бөлшектер туралы ғылым, яғни кванттық физикадан басталады деп айтқан екен. Яғни алдағы уақытта мәңгілік өмір сүргім келсе деген, бізде қазақ комедиясы бар ғой, соны бір шынайы өмірге алып келгісі келетін осы жаңағы Симмонс болатын. Симмонс екен. Өте қызық ақпарат екен, Досжан, рахмет оқып бергеніңе. Иә, енді осындай жастар біздің елімізде де өте көп болады деп үміттенейік. Жаңаға бізге келген Әли Әбілғазы алдағы уақытта кибер шабуылдың алдын алу мақсатында қазір информатика пәнін терең меңгеріп, IT бағытын таңдады. Қазіргі кезде, мысалы, жастар көбінесе ғылымға сондай бір салаға үңіліп жатады. Мысалы, жақында бір оқып қалғаным бар. Жақын маңда, осы таяу арада 2028 жылы мамонттың бір ДНК-сын алып, қайтадан осы гибридті ұйымдастырмақ екен. Иә, бұл да бір керемет. Иә, оның да бір саласы бір жастарға арналған екен. Мынандай сұрақ қойғым келіп отыр, бір өкініш болмай ма осы гуманитарлық бағытты таңдағаныңа? Жоқ, болмайды. Жаңағы Әлиді көріп, мен неліктен жоқ информатиканы таңдамадым? Негізі баланың өзінің жастайынан өзінің бір қарым қабілеті болады. Иә, әуестігі болады. Мысалы, кішкентай кезімде менде математикаға, информатикаға әуестігім болған жоқ, нөл болған жоқ.
мен нөл болған өзім ойындайым. Жаңа есеп қисап деген дүниенің барлығына шорқақ келетін, тек сөзге, сахна деген дүниелерге жақын болғандықтан осындай гуманитарлық бағыт, соның үшінде жаңағы шығармашылық сала, журналистиканы таңдаған. Ешқандай да бір өкініш жоқ дегенмен. Иә, мен де гуманитарияға жақын болғандықтан, мамандықтан қателеспедім деп ойлаймын. Иә, құрметті көрермен, бізде тағы да бір үзіліске кезек бергіміз келіп отыр. Енді экранның алдына енді жайғасқан біздің көрермендер болса, қайырлы таң. Бұл Алтай таңы ақпараттық сазды бағдарламасы. Бүгін біз негізінен осы талантты оқушылар туралы сөйлесіп жатырмыз. Қояр сауалдарыңыз болса, алып қосарларыңыз болса дейікші, бізге хабарласыңыздар, хат жолдаңыздар. Дәл қазір бізде үзіліс, үзілістен кейін әрмен қарай жалғастыратын боламыз. Бізден алыстамаңыздар. Беттің әдемі әрі тартымды болғанын кімнің болмасын қалайтын анық. Бүгінгі шығарылымда косметолог маман бет күтімі жайлы айтып өтті. Армысыз көрермен, эфирде пайдалы кеңес. Сіздермен бірге мен Амина Бақтыбекқызы. Әдетте қыз-келіншектер бетке ерте әжім түсуінен қорқады, әрі жиі безеу немесе қара дақтардың шығуын айтып шағымданып жатады. Ал Азиза Сағынғазықызының айтуынша бет күтімін үй жағдайында да күтуге болады. Ол күнделікті үй жағдайында бетті күту күнді және де кешке арнайы өзіңізге уақыт бөліңіз. Және де екінші кеңесім ол денсаулықты күту. Салауатты өмір салтын ұстаныңыз, дәрілмендер ішіңіз, күнделікті су ішіңіз уақытында. Үшінші кеңесім арнайы косметолог маманына жүгіну. Бұл қартаюдың алдын ала жолын алады. Иә, беттің әдемі таза болу үшін дәл осындай кеңестерге жүгінгеніңіз абзал. Иә, құрметті көрермен, хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Алтай арнасында Алтайдың ақпаратты сазды бағдарламасы кешірім өтінем, тұтығып жатырмыз. Енді үзілістен кейін қайтадан оралғаннан кейін бұндай олқылықтардың болып тұрары сөзсіз, біз бүгін талантты вундеркинг оқушылар туралы хабарымызды тарқатып айтып жатырмыз. Иә, шынымен де жаңа өкініш туралы айттық қой, осындай бағытты, осындай салаға таңдағаныңа өкінбейсің бе деген сауал жолдаған болатын. Өкінбеймін, иә. Әлі де өкінбейсің, иә. Иә, енді келесі кезекте дәл қазір тағы да бір қызықты ақпарат әлемдегі бір ең ерекше мектептер туралы. Жаңағы вундеркингтерді, таланттарды тәрбиелейтін ол әрине біздің мектептер екен. Қысқа нұсқа оқып жібер. Иә, жер астында орналасқан мектеп бар екен, ол енді Террасет деп аталатын мектеп. Бұл Вирджиния штатының Рестон қаласында орналасқан. Бұл мектепті жер асты оқушылары деп атайды. Бұл мектептің салынуына басты себеп 70-ші жылдардағы Америкада болған үлкен дағдарыс екен. Иә, мен тағы бір естігенім, биылдан бастап Түркия мемлекетінде судың бетінде жүретін мектеп, яғни кеме мектеп салынған болатын. Бұл енді жер сілкінісінен кейін. Сондай ақ альтернативті Альфа дегенде мектеп бар екен. Ескі қала есептелетін Канадада 1972 жылы альтернативті Альфа мектебінің негізі қаланған екен. Бұл мектептің басты ерекшелігі балаларға сабақ беру тәсілі өзге мектептерге қарағанда басқаша. Идея да айрықша екен. Айталық мектепте сабақ кестесі мүлдем жоқ, барлығы да енді импровизацияға негізделген мектеп екен. Барлығын оқушылардың өздері белгілейді, ұстаздары әр оқушыға жеке тұлға ретінде қарап, қызығушылықтарына сәйкес көмек көрсетеді екен. Сондай ақ суда жүзетін мектеп Камбоджадағы Тонлесап өзенінің үстінде орналасқан Кампонг Лонг мектебі нақ судың үстінде орналасқан мектеп екен. Ерекшелігі осында. Ең кішкентай білім ордасы бұл әрине бұл мектепте оқитын оқушылардың жолы болды. Себебі ғимараттары жаңа, әрі ата-аналармен бірге білім алады екен. Бұл өлкедегі оқушылар ата-аналарын бірнеше ай бойы көрмей, интернатта жатып оқитын немесе ата-аналарының жанында болу үшін сабаққа бармайтын. Енді жағдай өзгерді, бұл мектепті әлемдегі ең кішкентай білім ордасы ретінде қабылдауға болады екен. Арестат ашық мектебі. Бұның ғана ерекшелігі бар. Арестат ашық мектебі заманауи өнер туындысы ретінде де қарауға болады екен. Әдеттегі мектеп тек ғимараттан ғана емес, білім сапасымен де ерекшеленеді. Бұл ғимараттың ішінде әр сыныпты бөліп тұратын ешқандай да бірде бір қабырға жоқ екен. Мұнда 4 қабатты біріктіруші баспалдақтар ғана бар екен. Ондағы баспалдақта өзге оқушылар демалып үй тапсырмасын орындайды. Сондай арнайы дивандар қойылған екен. Ал жаңағы сынып бөлмелері мұнда осы мектепте мүлдем жоқ екен. Жаңағы 11-ші сынып, 10-ші сынып, 19-ші сынып деп ешқандай да бір кабинетпен шектелмейді.
көбінесе осындай мектептер я шетелден ғана кездеседі, ал біздің мысалы Қазақстанда я дәстүрлі түрде сынып бойынша я ешқандай суда да емес, кәдімгі жерде екі этажды, үш этажды мектептер я. Қытайда бұл жағынан қалыспаған екен. Қытайдың ерекшелігі үңгірдің ішінде орналасқан мектеп бар екен. Ақпаратын оқи кететін болсақ, Қытайдағы үңгір мектебі бұл енді Гуинчжоу провинциясының тұрғындарына арналған өте қарапайым тұрмыста өмір сүретін халық үшін жасалған. Осы қарапайымдылықтың кесірінен ұзақ уақыт бойы білім ала алмай жүрген еді. Ең алғашқы мектептері 1894 жылы ашылған екен. Себебі мектепті ашуға қаражаттар болмағандықтан тек үңгірден жасалған болатын. Онда сынып, спорт алаңы мен демалыс бағы да бар екен. Үңгірдің ішінде осындай жағдай жасалған. Я бұл да бір ерекшелік дегіміз келіп отыр. Саған тағы бір сауал. Маған қызық болып отырғаны. Мектепте қандай оқушылардың қатарынан болдың? Озат оқушы, төрттікке оқитын, үштік немесе? Мен так 9-шы сыныпқа дейін 4-пен оқыдым. Кейін 9-шы сыныпта мектеп ауыстырған болатынмын. Сол кезде... Көтер алмай қалдың? 3-пен көтердім, бірақ математика, я математика жағы сәл қиындау болып қалды. Негізі сол уақыт мен үшін сондай тентектік уақытым болғандықтан сабақты оқымай кеткен болатынмын. 10-шы мен 11-ші сыныпты. Қай мектепке ауыстың? Қалай қай мектепте? Мектеп ауыстырғандықтан дедің ғой. Жоқ, мен қазақ мектебінде оқыдым ғой, бірақ басқа мектепке ауысқан болатынмын. Яғни біздің менің ата-анам көшіп келген кезде ауысқан болатынбыз. Менде 8-ші сыныпта да дәл жаңағы сендегідей жағдай қайталанды. 8-ші сыныпқа дейін жақсы оқыдым, бірақ 8-ші сыныптан кейін жаңағы оқымай кеттім. Иә. Ұлдардың арасында өзінше бір ересек өмірге аяқ басу кезеңі басталады ғой. Бірақ еліктеушілік уақыты басталады. Менде ерекше бір еліктеу емес, жай ғана өзіме бір көңіл бөле бастадым, достарым пайда болды деген сияқты ғой. Внимание пайда болды деген сияқты. Назар аудара бастады адамдар. Сондықтан да осындай бір қателіктер оқушы кезде, балалық кезде болған екен. Я, құрметті көрермен, біз хабарымызды жалғастырамыз. Дегенмен де бізде сәл ғана үзіліс, үзілістен кейін қайтадан ораламыз. Бізден алыстамаңыздар. Әлемдегі ең биік сарқырама туралы не білеміз? Венесуэланың оңтүстік шығысында Анхель деп аталатын дүние жүзіндегі ең биік сарқырама биіктен құлай ағуда. Бұл жерде табиғаттың тылсымды ғажайып көріністерін тамашалауға болады. Бұл сарқыраманы еуропалықтар алғаш рет осыдан 3-4 ғасыр бұрын көрген, бірақ ол заманнан сарқырама туралы ешқандай да жазба қалмаған. 20-шы ғасырдың басында ботаник Эрнесто Санчес Лакрус Венесуэлаға сапары кезінде бұл аймақтан бұрын еш жерде кездестірмеген өсімдіктерді көріп таң тамаша болады, бірақ ботаник ғалымның сарқырама туралы жазғандары бізге де жетпеген. 1933 жылы Джеймс Энджел есімді пилот алмаз іздеп Венесуэланың үстінен ұшып бара жатып Анхельді байқап қалады. Алмазды таппаған ол ғажайып сарқыраманы зерттеуге 1937 жылдан бастап кіріскен екен. Үндістер бұл жерді Ауян деп атайды. Қазір сарқырама оны алғаш зерттеген пилоттың атымен Анхель деп аталады. 1949 жылы сарқырама орналасқан Ауян-Тепуй аймағына арнайы экспедиция барған. Бұл топ сарқыраманың биіктігін анықтайды. Анхельдің жалпы биіктігі 979 метр, ал Ауян-Тепуя теңіз деңгейінен 2950 метр биіктікте орналасқан. Ауян-Тепуяның тұмансыз күндері сирек, ерекше өсімдіктермен, жәндіктермен танымал сарқырамалы өңірді ғалымдар әлі де зерттеп келеді. Құрметті көрермен, біз қайтадан оралдық, тікелей эфирдеміз. Егер де таңға жолдар сәлемдеріңіз болса, хабарласыңыздар, хат жолдаңыздар дегіміз келеді. Алтай арнасында Алтай таң ақпаратты сазды бағдарламасы сағат 9:32 көрсетіп тұр. Әлі де 15 минутқа жуық бізде Валентина екемізде уақытымыз бар. Енді біз бүгін осы талантты оқушылар туралы сөйлесіп жатырмыз. Сондағы тағы бір кешіріңіздер, ерекшелік Грекия мектептерінде екен. Грекия мектептеріндегі білім жүйесінде ең ерекше бағалау жүйесі бар екен. Бұл мектепте Грекия елінде оқушылар мектепте 9 жыл білім алады. Ең алғашқы мектеп табалдырығын бұл оқушылар 2,5-3 жасында аяқ басады екен мектепке. Яғни олар 2,5-3 жасқа келгенде мектеп алды даярлық сыныбына барады, ал 6 жастан бастап мектепке қабылдана бастайды. Бастауыш сыныпта ана тілі, шет тілі, әдебиет, математика пәндері оқытылады. Оған қосымша оқушылар бастауыш сыныпты 6 жыл оқиды екен. Бізде 5 жыл ғой жаңағы даярлық сыныбын
қоспағанда. Орта мектептегі білім 3 жылға созылады. Сыныптан сыныпқа көшу кезеңде оқушылар емтиханнан өтпейді. Бұл сатыда олар өткен пәндерді тереңдетіп оқиды. Оқытылатын пәндерді бізден өзгеше емес, тек театр пәні деген сабақ міндеттеліп оқытылады екен. Бір қызығы, мектептен шығып қалған азаматтардың оқуын қайта жалғастыра алатын мүмкіндігі бар. Неше жасқа келсең де, осы уақытқа келіп жаңа ақыл тоқтатып 30-ға жоқ, 30-ға қарай адам қадам басқан адамдар мектепке қайтадан барайын, оқиын деген еді болса қабылдана алады. Біз қашанда шетел мемлекетпен салыстырып жатамыз, мысалы және сен оқып кеткен болатынсың. Үңгірде мысалы сабақ беретін мектептерді креатив деп айтуға да болатын шығар. Пиар ретінде әлде ұйымдастырылды ма екен? Енді қазір бізде де бір мектептердегі жағдай басқаша, біздің кезбен салыстырғанда. Оқулықтарын қарасаң. Оқулықтар ауысқан, іштерінде негізінен жай ғана мәтін емес, сондай түсіндірме жағынан суреттер де өте көп, менің бір байқағаным. Мысалы біздің әдебиет шұбартылған бір жазуларға толы болды. Автордың суреті кейден жай ғана мәтін. Сондай әдеби кітаптарды сағынып қалдым десем де болады негізі. Қазіргі кітаптардан бұндай нәрсені кездестіре алмаймыз. Кездестіре алмаймыз. Білімді екі жақты беруге тырысады. Енді менің байқаған жаңа суреттерді сөйлетіп қоюды, сондай жаңа мәтінде бұрынғыда қарағанда біршама азайтқан. Сондай қазіргі мектептердегі жаңа жасалып жатқан жүйенің ішіндегі тағы бір ерекшелік тарих сабағында көбінесе осы бейнелермен, кинолармен түсіндіргені жақсы көреді екен. Балалардың қызығушылығын ояту үшін. Негізі біздің де мысалы ауылда тұрсақ та сондай бейне бір материалдармен, интерактивті тақта деген бар ма? Интерактивті тақтамен сабақ берген мұғалімдеріміз өте көп болған, сондықтан өте қызық өткен сабақ. Біздің кезімізде ондай интерактивті тақтаны жаңағы комиссия келген кезде ғана қолданды. Біздің мектеп онда жаңағы бір күн бұрын үйретеді, осыны бастасаң, осыны бастасаң деп. Одан кейін біз мынандай жаңағы кезеңнен өттік қой, информатика сабағын қағазға жазатын. Компьютермен емес, қағазға жазатын. Бусик дегенді бусик деп жазып қойып, одан кейін осы. Мен информатикаға қатыспадым негізі сабаққа. Бізде бір аптасынан емес, енді айына бір рет компьютердің алдына отырғызатын. Оны мен жаңағы стендаптан байқап қаламын ғой. Шынымен ойлап қарасақ, біз сондай бір кезеңнен өткен оқушылардың қатарынан екенбіз. Бәлкім бұл бір дәстүр мекен, әлде қанға сіңген бір жағдай мекен. Мысалы көбінесе ата-аналарымыз, үлкен кісілеріміз дастарханға жаятын ыдыс-аяқтарды сақтап қояды, шкафтың ішіне қонақ келгенде ғана ашамыз деген сияқты. Бұл дәстүр біздің мектепте де басқа салада да жұмсалып жатыр десек те болады. Тағы бір бұзақ, яғни қалай айтсақ, бұзақылығым есіме түсіп отыр осы информатика пәнінде. Компьютерге мен ойын жазып қоятын барлығына. Ойнадың? Сондай оны мен тыққан кезде, мен білмеймін де, мұғалімдер таба алмайтын оны. Атын өзгертіп тастайды. IT болдың ғой, сол деңгейдегі бір IT маманы болған шығармын бір жағынан. Енді бұл мақтанатын дүние емес, дегенмен де бір естелік қызық кезең. Құрметті көрермен, біз тағы бір үзіліске кезек бергіміз келіп отыр. Бізбен бірге болыңыздар. Алтай арнасы әрдайым қосулы болсын. Қымбатты көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Алтай арнасында Алтайдан ақпаратты сазды бағдарламасы. Бүгін біз 2 сағат көлемінде осы вундеркинг талантты оқушылар туралы әңгіме өріп өттік. Студиямызға небір қонақтарымыз келді. Жаңағы спорттан да, өнерден де, білімде де қатарының алды болып жүрген оқушылар. Сонда яқы мектептен де 8-ші класс оқиытын, 11-ші сынып оқиытын оқушылар келген болатын. Осы орайда сенен бір саған бір сұрағым бар. Қайғыш. Мектепте мысалы, әр бір мектепте бір қатал мұғалім бар. Оның ішінде сенде мысалы, қандай мұғалім қатал болды, несімен есінде қалды? Менен орыс тілінде берген мұғалім өте қатал болатын. Жаңа жүзікпен басыңнан. Сол үшін орыс тілді жақсы меңгеріп отырсың, иә? Орыс тілін керісінше содан кейін кішкене. Сондай мынандай жағдай болған. Мен бір жылда түстен кейін оқыдым да, жаңағы мен математикадан өте әлсіз оқушылардың бірі болғам. Ол мұғалім мені түске дейін кәдімгі математикадан өзінің үйінде оқытатын. Мен бірақ бір қызығы түстен кейін мектепке барғанда оның үйреткен нәрсесін барлығын ұмытып қаламын.
Ал, мысал бізде, менде тарих. Ал, бірақ мен жаңағы тарих, гуманитарлық бағыттан өте есте сақтауға білетін жақсы болды. Мектепке жаттауды жаттамай бара салатын, өзіме сенетін. Тарихты жақсы білесің. Иә, яғни маған дейін тақтаға шығып айтқан оқушылардың айтқанын мен жаңа есту арқылы есімде сақтап аламын, солай шығып қайталай саламын. Жаңағы өлең жаттау, жаңағы мазмұндап айту дегендерді білмеймін, бір қиналып көрмеппін мүлдем. Тарихтан бір сұрақ қой жіберейін ба? Қойшы. Түрік қағанаты құрылған жер. Бұрын құрылған. Қазір ұмытып қалдым. Мен есімде қалған, үш төрдек нәрсе қалған. Тарихтан емес, жаңағы географиядан. Гималайдың биіктігі. Қанша? 8248. Мариана, Падина Мариана. Ең терең шұңғыма. Оны ұмытып қалдым онда. 11000. Ой. Деген, иә. Да. 12000-ға жуық дей салайын. Қазір солай сөйлеу. Үйреніп қалдым. Иә, біз қатал мұғалімдер туралы бастаған болатынмын, мысалы, біз. Өзіңде бар ма? Айта ғой. Тарих пәнінің мұғалімі сондай қатал болған. Қатал болғанда біз сондай қызықты өткізген тақырыптарда, біз мысалы әрбір тақырыпты қызықты қылып өткізуге тырысқан, және де бізден көп нәрсе талап еткен болатын. Мысалы реферат жаздық, қолмен жаздық, мысалы 10 бетті қолмен бітіру керек болған, және де әрбір сөзді жеке-жеке тексеріп қайтадан мазмұнын сұраған болатын. Яғни оны неге жазған, себебін барлығын сұрайды. Иә. Сондай мектеп кезінде мынандай дүниені айтады ғой жаңағы. Мектепте мұғалімдер сенің артыңнан жүгірсе, өнер келгеннен кейін керісінше сен жүгіресің деп. Бірақ біздің артымызда мұғалімдер жүгірген жоқ деп ойлаймын. Өзіміз талпындық қой, ата-аналар мысалы иә қысым жасады, бір жағынан оқыңдар, диплом алыңдар деген сияқты. Маған екі жақта да ондай болмаған сияқты, жаңағы мектеп оқу. Еркін болып жүрдің ғой, иә. Ұстаздың артынан жүгіріп жүрген кезеңдер кем деген болған шығар. Мысалы мен жаңа ғана айтып кеткен болатынмын, 9-шы сыныптан кейін басқа мектепке ауыстым, оның ішінде интернатта тұрған болатынмын, яғни класстастармен бірге тұрдық. Өте қызықты уақыттың бірі деп айтуға да болады, тентектігім де сондықтан пайда болған шығар. 5 жылдық кездесу, 10 жылдық кездесуде екі рет барасың? Әлі барған жоқпыз. Болып жатса екі рет барасың? Иә. 9-шы сыныпқа дейінгі мектеп, содан кейін? Иә. Екі рет барамыз, бірақ әлі жиналған жоқпыз, басындағы сыныптастармен және де келесі сыныптастармен. Жаңа айтып жатырмыз ғой мектеп кезінде, мен университетте жаңа сабағымды біліммен емес, белсенділігімен шешіп кететін, концертке қатысам, ана жүргізіп. Харизмамен емес пе? Ол да бар. Мен мысалы студенттік шағымда жақсы оқыдым десем де болады. Сабаққа келмесем де, мысалы тапсырмамды өткізіп отырдым. Иә, ол да бір, екеміз бір жерде оқыдық, бір мамандықта. Бір мамандық, бір мұғалімдерден. Иә, сұрап біліп алады сияқтын. Сұрамай қой. Қалай болды, қалай тәмамдағаныңды. Енді мен мақтан алмаймын ондай жетістігіммен. Үшке оқып шықтым. Молодец. Иә, бірақ дегенмен деп бітірдім. Баға қазіргі өміріме бір ешқандай бір әсерін беріп жатты. Қазір мысал бізге бағаның құндылығы өшіп кетті десек те болады, бірақ қазіргі кезде баға үшін оқып жатқан жастар өте көп. Иә, құрметті көрермен, бізде дәл қазір үзіліс, поэзия айдарына кезекті береміз, арнамыздан алыстамаңыздар. Тағдырыма тура келген серігім, мен бейбаққа сыйлады екен сенігім. Шарбасымда шаңырағым сен тұрсың, басқалардың барлығынан шередім. Ауырлықтың көтердің ау көбін сен, сенен келіп қуат алдым жеңілсем. Сен жер болдың, нөсер болып төгілсем. Шұғыласың, қара бұлт боп көрінсем. Мен түн болсам, сен таң болдың жаңатқан. Мені қола, сені шойын жаратқан. Мен ашуда, сен ақылсың нәраққан. Сен адамсың, мен әждаха саратқан. Білемін ғой, білмейді деп жүрсің бе? Түсінемін кеудеңдегі дүрсілге. Оңашада жұрт көзінен жасырып, күрсінбеші, жалынамын күрсінбе. Әлекеуміз аттанамыз сан жылға. Күрсінбеші, қуаныш көп алдыңда. Күрсінбеші, жүрегіңді тыңдашы. Талай-талай кереметтер бар мұнда.
Яқымбатты көрермен, енді біздің хабарымыздың соңына да келіп қалдық. 2 сағат көлемінде біз сіздермен талантты оқушылар туралы, сондай-ақ мектептегі қызықты кезеңдермен, қызықты сәттер туралы сөйлестік дегенмен дейді. Бір өкініштісі бірде бір біздің көрермен хат жолдап хабарласпаған екен бұл. Иә, сондай-ақ бүгін Доша сенің соңғы эфирің деп айтып кетсеңші осы нәрсені. Ну, белгісі сол жағы. Сен неге қорқытып отырсың онда мені бағанадан бері? Жақсы көрмейді, алдын ала. Кетем деп қорқытып қояды мені. Жақсы жігіт, кетем деп қорқытып. Жаман қатын керек, мен бізде наоборот. Кесінше аударда салайық. Енді шынымен де бүгін бір жақсы эфирлердің бірі болды деп айтқым келіп отыр. Талай талантты жастарды көзімізбен көріп, әңгімелерін тыңдаған болатынбыз. Маған жаңа домбырашылардың өнері өте қатты ұнады. 7 жыл көлемінде осы домбыра үйірмесіне қатысып келе жатқан. 2-ші сыныптан бастап домбыраға әуес қойып болған екен. Қатысқан конкурстың барлығында жеңімпаз болуды өздерінің бір дәстүріне айландырып алған екен. Енді құрметті көрермен, бүгінге осы қоштассақ, өзің бастай ғой. Құрметті көрермен, біз алдағы эфирлерде кездесетін боламыз. Күндеріңіз жақсы өтсін деп тағы да тілегіміз келіп отыр. Арнамыздан алыстамаңыздар, бізбен бірге болыңыздар. Құрметті көрермен, бізде бүгінге осы таңмен таласа оянып, іске кіріскен адамдарға тек сәттілік пен жақсылық тілегіміз келеді. Жаңа апта жақсылығымен келсін, сәтімен алға қойған жоспарларыңыздың барлығы да орындала берсін. Бізде бүгінге осы, келесі бағдарламада жүздескенше аман сау болыңыздар. Алтай арнасы әрдайым қосулы болсын. Бүгін эфирдің тізгіні мен Дұрша Мұхамедқали және де менің ең керемет, ең әдемі әріптесім Валентина Свириденко да болды. Келесі кездескенше.